Ал әңгіме басталмас бұрын каналға жазылып лайк басып кетулеріңізді сұраймын. Рахмет. Миллионер үйсіз баланың мүгедек қызын улап жібереді деп ойлады. Бірақ оның жасағаны барлығын шошытты. Ердәулет Әбдірахманов елге белгілі ықпалды кәсіпкер. Оның өмірінде бәрі бақылау деді. Нарық, келіссөздер, қол астындағы бизнестер. Бірақ бір ғана нәрсе, өз қызының өмірі оның билігінен тыс болатын. Аурухана дәлізі тазалықтың, қорқыныштың және ақшаның иісіне толды еді. Дәл осы ретпен. Алматыдағы жекеменшік клиниканың аппақ қабырғалары тым суық әрі үнсіз болатын. Олар тек шаңды емес, үмітті де жұтып тұрғандай әсер қалдыратын. Дәрігер палата есігінен шығып, үнсіз ғана басын изеді. Өзгеріс жоқ. Көрсеткіштер сол күйі, болжам да өзгермеген. Қыз баяу сөніп бара жатқан шам сияқты. Оны миллиондарға алынған емдер де қайта жаға алмады. Ешкім мұны дауыстап айтпады, бірақ Ердәулетке сөздің қажеті жоқ еді. Ол адамдардың жүзін кез келген құжаттан жақсы оқитын. Дәл осы қасиет оны Қазақстандағы ең мықты инвестициялық стратегтердің біріне айналдырған. Ол бәрінің бағасын білетін, тек өз дәрменсіздігінің құнын білмейтін. Қызы Айзере 7 жаста еді. Соңғы 2 жыл бойы тіл қатпаған, жүйке жүйесі зақымданған, иммунитеті әлсіреген, денесі құлыпталған сарай секілді, есіктері ашылмай қалған. Ол ең мықты мамандарды жалдады. Ай сайын жүздеген мың теңге емес, миллиондаған қаржы жұмсады. Айзерені Астанаға, Түркістанға, тіпті шетелге де апарды. Түрлі емдер, жаңа аппараттар, бәрі нәтижесі болды. Қазір ол әдеттегідей өз бөлмесінде жатты. Ердәулет керезе жанында отырып, төменде бағбандардың тірі қоршауды қырқып жатқанын үнсіз бақылап отырды. Барлығы тәртіппен, барлығы жоспар бойынша. Бірақ айнадағы көзқарас суық әрі бос. Бір күні таңертең үйге апаратын аллеямен келе жатып, Ердәулет бір тосын көрініске көзі түсті. Бақтым шетінде, қоршауға жақын жерде, бұталардың арасында бір бала қазбалап жүр екен. Үсті басы жыпыны, ескі күртеше киген. Жанында ескі рюкзак тұр. Ердәулет тоқтап қалды. Бала оны байқамады. Ол рюкзагынан бір ыдыс шығарып, ішінен әлі жылы тамақ алғандай болды. Сосын қоршаудағы кішкентай саңылаудан өтіп, павильонның артына қарай жоқ болды. Күзетшілер бірнеше минуттан кейін жетті, бірақ кеш еді. Камераларда ештеңе тіркемеген. Тек кешке қарай бәрі белгілі болды. «Мұны кім әкелді?» деп сұрады Ердәулет. Қызының төсегінің жанынан күріш пен көкөніс салынған табақты көріп. «Мен сіз тапсырдыңыз деп ойладым», деді медбике. Айзере кенеттен тамақ сұрады. Біз таң қалдық. Ол бәрін жеп қойды. Ал 1 сағаттан кейін, ұзақ уақыттан бері алғаш рет күлімсіреді. Ердәулет әдеттегіден ерте оянды. Ол бақтағы павильонға барып жасырынып отырды. Мақты не күтіп отырғанын өзі де білмеді. Бірақ ішкі сезімі бүгін бір нәрсе болатын айтып тұрғандай еді. Сол сезім оны алдамады. Біраз уақыттан кейін кеше көрген бала тағы келді. Ол қолында тамағы бар ескі термос көтеріп жүрді. Бала өте сақ қозғалды. Бөтен жерге кіргендей үнсіз жүрді. Ердәулет бағананың артынан шыққанда, бала шошып кетіп қашпақ болды. Бірақ Ердәулет оны иығынан ұстап қалды. «Сен кімсің?» деп қатты сұрады ол. «Менің атым Нұртай», деді бала қорқып. «Кешіріңіз, мен ұры емеспін. Қыз жылап жатқанын көрдім. Ал әжем оған тамақ беру керек деді». «Қандай әже?» деді Ердәулет. «Күміс әже. Ол адамдарға көмектеседі. Өсімдіктерді жақсы біледі», деді бала. Бұл атты Ердәулет бұрын естіген еді. Күміс әже таудың төменгі жағында, кедейлер тұратын жерде өмір сүретін. Ол шөптердің, тамырлардың қасиетін жақсы білетін әйел ретінде танымал болатын. Ердәулет оны бұрын халық арасындағы әңгіме ғана деп қабылдайтын. «Енді бұл жерге келме», деді ол қатқыл дауыспен. «Бұл жеке аумақ». Сосын термосқа қарап, «Оның ішінде не бар?» деп сұрады. «Тауық сорпасы. Әжем оған маранта тамырын мен гуака жапырағын қосты. Ол бұл ағзаны күшейтуге көмектеседі» деді.
Сол түні Ердәулет алғаш рет ұйықтай алмады. Ал Айзере тамақты тағы да толық жеп қойды. Сосын бұрынғыдай ұстамасы болмай тыныш ұйықтады. Ердәулет оның жанында отырып, қолынан ұстап ішінен: «Мүмкін, біз әлі бәрін білмейтін шығармыз», деп ойлады. Келесі күні Ердәулет төмен жаққа бет алды. Ол жақта жер ылғалдың иісін шығарады. Ал адамдар өмірді қағаздағы жоспармен емес, ауа райына қарап өткізеді. Ол бұрын ешкімге мән бермеген, көзге түсе бермейтін әйел тұратын үйге келе жатты. Бірақ енді бір нәрсені анық түсінді. Ол әйелде өзінде жоқ тәжірибе бар еді. Есік ашылды. Табалдырықта шашы ағарған, тік жүретін күміс әже тұрды. Ердәулет өмірінде алғаш рет не айтарын білмей қалды. «Сіз денені емдегіңіз келеді», деді әйел сабырмен. «Ал мен баланың жалпы жағдайын жақсартуға тырысам». Ердәулет кеудесінде бір өзгеріс болғанын сезді. Бірақ оған атау бере алмады. Тек бір нәрсені түсінді. Ол қазір формула мен есептен бөлек шынайы өмірмен бетпе-бет келіп тұр. Келесі жолы Нұртай ақ түсті панама киіп келді. Бас киімі үлкен болып, көзіне түсе берді. Ол ескі кітаптағы кейіпкерге ұқсайтын. Бала үйге қарай сенімді жүріп келе жатты. Бұл жол ол үшін жай ғана соқпақ емес еді. Ол өзін пайдалы сезінетін, нақты көмегі тиетін жерге бара жатты. Бұл жолы қақпаның алдында оны Ердәулеттің өзі күтіп тұрды. «Сен қыңыр екенсің», деді Ердәулет. «Бірақ бұл жаман емес. Нәтиже беретін қыңырлықты мен бағалаймын». «Мен сіздің көріп қоятыныңызды білмедім», деді Нұртай көзін төмен салып. «Мен тек оның бақта жылап отырғанын естідім. Сосын жақындап бардым». «Неге оған дәл тамақ көмектеседі деп ойладың?» деп сұрады Ердәулет. «Бұл жай ғана тамақ емес», деді Нұртай байыппен. «Әжем мұны адам әлсіреп, тәбеті де, өмірге қызығушылығы да азайғанда дайындайды. Бұрын бізде бір көрші болды. Әйелі қайтыс болғаннан кейін ешкіммен сөйлеспей қойған. Әжем оған сорпа апарып жүрді. Біраз уақыттан кейін ол үйден шығып, ауласына ағаш отырғыза бастады. Әжем айтады: «Тамақ бұл күтім, бұл үйдегідей сезім», деді бала. Ердәулет мұның бәрін артық сөз деп айтқысы келді. Өйткені медицинада химия бар, биология бар, статистика бар. Бірақ ол бір нәрсені ұмытпады. Статистика қызына көмектеспеді. Ал тамақтан кейін Айзере алғаш рет сөзсіз болса да қолмен тағысырады. Сол сәтте Ердәулет Нұртайды үйге кіргізді. Ұзақ уақыттан кейін алғаш рет Айзере теріс айналмады. Ол жастыққа сүйеніп сәл көтерілді. Нұртай тамақты әкеліп ыдысты мұқият қойды. Оның ішінде бұқтырылған бұршақ пен асқабақ, азда бүгітілген зімбір және қайнатылған банан бар еді. Айзере қасықта өз алды. Ердәулет көргеніне сене алмады. «Оған ұнаттыр», деді Нұртай жай ғана. «Сен мұны қайдан білесің?» деп Ердәулет ашулана сұрады. «Сен баласың, ал әжең дәрігер ме?» «Жоқ», деді Нұртай тыныш қана. «Ол дәрігер емес, бірақ ауырған адамдарды көп көрген. Кейбірі жақсы болып кетті, кейбірі жоқ. Ол адамдарды тыңдай біледі». Ердәулет үндемей қалды. Бұл оған ауыр тиді. Өйткені ол өмір бойы есепке, жоспарға, толық бақылауға сеніп келген еді. Ал қазір солардың бәрі жеткіліксіз болып көрінді. Тамақтан кейін Нұртай кетіп қалды. Ертең тағы келетінін айтты. Ердәулет қызының бөлмесінде қалды да, ұзақ уақыттан кейін алғаш рет оған ертегі оқып берді. Айзеренің ерні сәл қозғалды. Ол сөйлемесе де реакция бар еді. Таңертең Парасат қоңырау шалды. «Сендер қайтадан Алматыға оралдыңдар деп естідім. Жаңа ем қалай? Есептерді көріп отырмын, бірақ нәтиже байқалмайды». «Аздап өзгеріс бар», деді Ердәулет нақтыламай. «Қандай өзгеріс? Жаңа маман алдың ба?» Ердәулет үндемеді. Ол қызының жағдайы күрделі емнен емес, қарапайым күтім мен тамақтан кейін өзгергенін айта алмады. «Бәрі бақылауда, уайымдама», деді ол. Парасат сенбегенін даусынан ақ аңғаруға болатын еді, бірақ дауласпады. 2 күннен кейін Нұртай тағы келді. Бұл жолы ол кішкентай гүл әкелді. «Бұл жалбыздың бір түрі»,
деді ол. Иісі тыныштандырады. Сен бұған шынымен сенесің бе? Деп Ердәулет күлімсіреді. Ал сіз соңғы рет қашан тыныш ұйықтадыңыз? Деп сұрады Нұртай. Ердәулет жауап бермеді. Өйткені ол 1 жылдан бері дұрыс ұйықтамаған еді. Сол кеште Ердәулет күміс әженің үйіне өзі барды. Жол қысқа болса да ұзақ көрінді. Топырақтың иісі, құстардың дауысы, тыныштық. Үй қарапайым еді. Іші таза, жинақы. Ешқандай медициналық құрал жоқ. Кек кітаптар, ыдыстар, кептірілген өсімдіктер. Мен кереметке сенбеймін, деді Ердәулет. Мен тек бір нәрсені білемін, деді күміс әже. Кейде балаға емнен бұрын тыныштық, назар және жақын адамның қасында болғаны керек. Бұл сөздер Ердәулетке ауыр тиді, бірақ ол қарсы шыға алмады. Не істеуім керек? Деп сұрады ол. Қарапайым нәрседен бастаңыз, деді әйел. Қасында болыңыз, бірге тамақ ішіңіз. Есеп оқығанша кітап оқып беріңіз. Артық бақылауды азайтыңыз. Сол кештен кейін Ердәулет үйіне бұрынғыдай емес күйде оралды. Ол нақты не болып жатқанын толық түсінбеді. Бірақ ұзақ уақыттан кейін алғаш рет өзін жалғыз сезінбеді. Ердәулет бұрынғыдай қымбат костюмдерін киіп жүрді. Лондондағы клиникадан есептер де келіп тұрды. Ол өзін әлі де бәрін бақылап отырған адам деп ойлайтын. Бірақ күн сайын кешке ол қызының жанына отырып, күміс әже дайындаған қою сорпаны қасықпен өзі беретін болды. Әр жолы Айзеренің жағдайында кішкентай болса да өзгеріс байқалатын. Бір күні Айзере қолын созып, әкесінің қолына жай ғана тигізді. Ердәулет тоқтап қалды. Бұл ерекше белгі емес еді. Бұл тек қарапайым қимыл болатын. Бірақ ол оның тірі реакциясы екенін түсінді. Нұртай күн сайын келетін болды. Кейде тамақ әкеледі, кейде жай ғана келеді. Ол өзі салған суреттерін көрсететін, гүлдер мен жануарлар туралы айтып беретін. Кейде ерін гармошкасымен ойнайтын. Өз ауласында туған күшіктер жайлы әңгімелейтін. Айзере сөзбен жауап бермесе де тыңдайтын. Оның көзқарасы бұрынғыдан өзгере бастаған еді. Ол айналасында болып жатқан нәрселерге көбірек назар аударатын. Бір күні Ердәулет Нұртайдан сұрады. Сен өлімнен қорқасың ба? Нұртай иығын көтерді. Мен әжемнен айырылып қалудан қорқамын. Ал өлу туралы көп ойламаймын. Маған ең қиын нәрсе адамға керек болмай қалу. Бұл жауап Ердәулетке ауыр тиді. Ол ұзақ ойланды. Содан кейін ол күміс әженің үйіне жиі бара бастады. Алғашында үнсіз отыратын. Кейін сұрақ қоя бастады. Уақыт өте келе көмектесетін болды. Өзі тамыр тазалады. Өсімдіктерді жуды, күнге кептірді. Бұрын кеңселерде шешім қабылдаған адам енді бақта жерді тегістеп жүрді. Бір күні күміс әже оған қарап. Сен қызыңның қасында көбірек бола бастадың. Бұл ең маңызды өзгеріс, деді. Ердәулет басын изеді. Ол кейде еш себепсіз келетін болды. Верандада отырып шай ішетін, тыныштықта отыратын. Сол тыныштықта ол алғаш рет асықпай ойлай бастады. Бір күні бақтың бір бұрышындағы қурап қалған бұтаны көрді. Бұған не болды деп сұрады ол. Ұзақ уақыт күн түспеген, деді күміс әже. Күнсіз кез келген өсімдік әлсірейді. Ердәулет қызына қаратты, түсінді. Айзере де ұзақ уақыт мазарсыз қалған. Ол емнің, есептің, бақылаудың арасында тірі қарым-қатынасты аз көрген еді. Сол күні Ердәулет үйінің артқы жағындағы аумақты ашуды бұйырды. Бұрын ол жерде тікұшақ қонатын алаң болған. Енді бетонды алып тастап, топырақ төкті. Көк шөп ектірді. Ол қызы таза ауамен демалсын, табиғатты көрсін деді. Бұл дұрыс емес, деді Парасат. Үйіңді баққа айналдырып жатырсың. Бұл қауіпті. Ал егер ол жақсы болып кетсеше, деп сұрады Ердәулет. Бір қарт әйелдің тамағынан ба? Ойлан, сен беделіңнен, жұмысынан айырылуың мүмкін. Ал мен қызды алып кетемін. Ол жоба емес. Ол менің қызым, деді Ердәулет. Парасат сотқа арыз берді. Журналистер жазды. Телефон қоңыраулары, мақалалар көбейді. Серіктестері шеттей бастады. Қорлардың бірі жұмысын уақытша тоқтатты. Ердәулет бақта қызының жанында отырды. Ол бәрі құлап жатқандай сезінді. Бірақ сол сәтте Айзере басын сәл бұрды да әкесінің көзіне тура қарады. Ұзақ, анық қарады.
Сосын ол жақын тұрған бұтаның жапырағына қолын тигізді. Бұл оның ауру басталғалы бергі алғашқы өз бетінше жасаған қимылы еді. Ердәулет айқайламады. Ол үнсіз жылады. Көз жасын ешкімге көрсетпеді. Кейін ол күміс әжеден: «Бұл жақсарудың белгісі ме?» деп сұрады. «Бұл оның қайта байланысқа шығу», деді ол. «Ол қазір сенің қасында. Қалғанын уақыт көрсетеді». Ердәулет енді уақытын көбірек бақта өткізді. Жұмысын азайтты, телефонды өшірді. Қызына кітап оқыды, шөп екті. Нұртайға кептірілген жапырақтарды реттеуді үйретті. Ол бұрын тек есепке сенетін адам еді. Енді қарапайым нәрселердің де маңызды екенін түсінді. Ердәулет бұрын маңызды деп ойлаған нәрселердің бәрі артта қалғанын сезді. Енді ең бастысы, көрпенің үстінде отырған, ұзақ уақыттан кейін алғаш рет өзі тұрып бір қадам жасауға тырысқан кішкентай қыз еді. Көктем үйге білінбей келді. Бақ өзгерді. Жол бойында жалбыз өсті, бүлдер көбейді. Бәрі сәл ретсіз, бірақ тіреді. Парасат бұған ашуланды. «Сен қауіпсіздікті ойламайсың», деді ол келген күні. «Тазалық қайда? Ол жерде аралар жүр, бөтен бала бар». Ол 2 жылдан кейін алғаш рет өзі тұрды, деді Ердәулет тымышқана. «Егер жоғалтқың келсе, өзім жоғалт. Мен сотқа берем», деді Парасат. Сот процесі басталды. Газеттер жазды. Адвокаттар іске кірісті. Ердәулет бәріне дайын еді. Қоғам пікірі екіге бөлінді. Бірақ көпшілік Парасатты қолдады. Оны қалыпты, дұрыс ана деп санады. Сот отырыстары формалды өтті. Парасат жалдаған психологтар Ердәулеттің әрекетін тұрақсыз деп сипаттады. Ердәулет: «Айзере тамақ ішіп жүр, күледі, өзі жүре бастады» деп қанша айтса да, бұл сот үшін дәлел болмады. Медицина тұрғысынан нақты құжаттар жоқ еді. Бір отырыста судья тікелей сұрады: «Ердәулет мырза, сіз тамақ, әңгіме және бірге уақыт өткізу емнің орнына жүре алады деп ойлайсыз ба?» «Жоқ», деді Ердәулет. «Мен олар емнің орны деп айтпаймын. Мен олар баланың жалғыз қалмауына көмектеседі деймін. Ал жалғыздық кейде аурудан да ауыр әсер етеді». Бұл сөздер газеттерге шықты. Біреулер мазақ етті, біреулер ойланып қалды. Бірақ шешім бәрібір өзгермейтіндей көрінді. Осы уақытта Айзере сөйлей бастады. Алдымен бір сөз, кейін 2 сөз. Даусы әлсіз болды, бірақ бұл анық сөздер еді. Ол қарапайым сөздер айтты. «Әке, Нұртай, тағы сүт, ұйықтаймын, гүл, ана». Олар мұны видеоға түсірді, бірақ сот видеоны қабылдамады. «Алдын ала дайындалған болуы мүмкін», деді. Парасат бұл қолдан жасалған деп сендірді. Тіпті тексеру үшін маман шақыртты. Сол кезде сот залына күміс әже кірді. Ол өз еркімен емес, жағдайға байланысты келген еді. «Мен дәрігер емеспін», деді ол. «Менің дипломым жоқ, бірақ ауыр жағдайдағы адамдарды көп көрдім. Кейбір жақсарды, кейбір жоқ. Мен тек адамдардың қасында болдым». Залда тыныштық орнады. Мұны хаттамаға енгізу мүмкін емес еді, бірақ адам ретінде бұл сөздер әсер етті. Шешім 2 күннен кейін шықты. Ердәулет қызынан айырылған жоқ, бірақ оған қатаң бақылау қойылды. Әлеуметтік қызметкерлер, есептер, тұрақты тексерулер, өз бетінше әрекетке шектеу. Қарапайым тілмен айтқанда бұл: «Тағы бір қателік жасасаңыз, баладан айырылуымыз мүмкін» деген сөз еді. Ердәулет бақта отырды. Айзере гамақта ұйықтап жатты. Ал Нұртай қасында кептірілген жапырақтарды қорапқа салып отырды. «Сен өкінесің бе?» деп сұрады Нұртай. «Жоқ», деді Ердәулет. «Мен тек бір нәрсені кеш түсінгеніме өкінемін. Жалғыз адамға күштің өзі көмектеспейді». Ердәулет орнынан баяу тұрды. Ол жеңілгенін емес, енді ғана бастағанын түсінді. Ол түнде жаза бастады. Қағаздар дайындады, ереже құрастырды, адамдар іздеді. Сотты бірден жеңе алмады, бірақ басқа ата-аналарға көмектесе алатынын білді. Балаларына үміт қалмаған деп айтылған отбасыларға. Ол мұны Айзере қоры деп атады. Қордың мақсаты қарапайым еді. Аурухананың орнына емес, оған қосымша көмек. Баласы ауырған отбасы жалғыз қалмасын. Кем дегенде бір адам келіп қасында отырсын.
Бұл мүмкін емес, деді бұрынғы серіктестері. Бұл жай жарнама, деді журналистер. Бұл менің таңдауым, деді Ердәулет. Бір күні Айзере баққа өзі шықты. Арбада емес, біреудің қолында емес. Жай ғана жеңіл көйлегімен қабырғаға сүйеніп баяу жүріп шықты. Ердәулет кіреберісте тұрып қалды. Ол ештеңе айтпады. Тек қарап тұрды. Ердәулеттің жүрегі қатты соғып тұрды. Бұрын ол мұндайды сотта немесе үлкен келіссөздерде ғана сезінетін. Бірақ бұл жолы бәрі әлде қайда маңызды еді. Әке, деді Айзере анық етіп. Ол жымиып қойды. Ердәулет ештеңе айтпады. Тек тізерлеп отырып құшағын ашты. Айзере жайлап келіп оны құшақтады. Бұл ерекше белгі емес еді. Бұл әке мен баланың қарапайым жақындығы болатын. Айзере қоры тыныш қана жұмысын бастады. Бір бөлме, бір үйлестіруші, бір дәрігер және күміс әже. Ол ресми маман емес еді. Ол тек адамдардың қасында отыра алатын, сөйлесе алатын адам болатын. Нұртай мектептен кейін күнде келіп жүрді. Қағаздарды реттеді, өтініштерді жазды, сурет салды. Кеудесінде көмекші деген бейчік болды. Бірақ бәрі оны жай көмекші деп емес, осы істің бір бөлігі деп көретін. Алғашында қорды ешкім байыппен қабылдамады. Кейбіреулер күлді. Бірақ бірнеше айдан кейін адамдар келе бастады. Баласына көмектесе алмай жүрген ата-аналар, шаршаған, үміті азайған жандар. Олар ем іздеп емес, түсінетін адам іздеп білетін. Ердәулет бұрынғы үлкен үйінде тұрмады. Ол үйді сатып жіберді. Кек бақты қалдырды. Сол жерде ағаштан жасалған қарапайым павильон болды. Балалар пледке отырып демалатын, ертегі тыңдайтын, қарапайым тамақ ішетін. Ердәулет енді қымбат костюм кимеді. Күзет те, жүргізуші де болмады. Ол қарапайым өмір сүрді. Бір күні ескі серіктесі келіп сұрады. Сен әлі бизнесменсің бе? Жоқ, деді Ердәулет. Мен әкем, үйреніп жүрген адаммын. Айзере баққа өзі шықты. Арбада емес, біреудің қолында емес, жай ғана қабырғаға сүйеніп баяу жүріп келді. Ол асықпады. Қадамдарын абайлап басты. Ердәулет кіреберісте тұрып қалды. Ол ештеңе айтпады. Кек қарап тұрды. Сол сәтте ол түсінді. Бұрын маңызды деп санағанның бәрі артта қалған. Ал ең маңыздысы дәл қазір, дәл алдында тұр.